Мемлекеттік тіл және бұқаралық ақпарат құралдары байқауы мәресіне жетті. Бұл байқау облыстық қоғамдық даму басқармасының ұйытқы болуымен жыл сайын дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Биыл сайысқа қатысуға 9 үміткер ниет білдірген. Байқаудың негізгі мақсаты мемлекеттік тіл мәселесіне қоғамның назарын аударту. Қазылар алқасының шешімімен бірінші орынға Тіршілік тынысы газетінің бас редакторы Ақтөре Ибрагимұлы лайық деп танылды. Байқауға өзім қатысып, екі туындымды ұсынып, талапқа сай бүгін жеңімпаз атанып отырмын. Қоғамдық даму басқармасына, Қазылар алқасына үлкен ризашылығымызды білдіреміз. Алдағы уақытта да осы ана тілімізді ардақтау бағытында жұмыстарды атқаратын боламыз. Ал жүлделі екінші орын Арал ауданының құрметті журналисі Жаңабай Кемалға бұйырса, үшінші орында Жалағаш жаршысы газеті бас редакторының орынбасары Жандос Жаскен алды. Сондай ақ әріптесіміз Қызылорда телеарнасының Байқоңыр қаласындағы меншікті тілшісі Гүлай Ашекова мемлекеттік тіл саясатын насихаттаудағы белсенділігі үшін алғыс хатпен марапатталды. Алғыс хатпен және ынталандыру сыйлығымен мемлекеттік тіл және бақ облыстық байқауына белсене қатысқаны үшін облыстық Қызылорда телеарнасының тілшісі Ашекова Гүлай Әбдіманап қызы марапатталады.